Qadirli dostlar, bugün 47-nin 9-u günü Madeniyet Sport Ministri Dәурен Абаевтың модераторлыгы менен менин бастамачылыгым менен Улттук спорт түрлөрү коомдостугунун жыйналысы өттү. Күн тартибине менин ұсынған маселем Улттук спорт түрлөрү коомдостук президенттик лавазымын тапшыруу. Мен 2 олимпиадалык цикл башкарыппын. Пандемиянын кезинде айтпаган кезде толук 2 олимпиадалык цикл башкардым деуге болот. Сол уақыттың ішінде ұлттық спорт біраз жетістіктерге жеткендеріне өздеріңіз куәсіздер. Қадірлі ағай. Тұңғыш рет тарихта Азия чемпионаттары, әлем чемпионаты, теңгілуден, аударыспақтан, көкпардан, бүркітшілер фестивалі бүкіл әлемдік Астанада өткен қаншама жетістіктердің бәрін өздеріңіз білесіздер. Қалай дегенде уақыт орнында тұрмайды. Жаңа серпін керек, жаңа қан керек, жаңа көзқарастар керек. Бұл өмірдің заңы болғандықтан осындай шешім қабылдадым. Және орныма белгілі меценат, қазақ мәдениетінің жанашыры, кәсіпкер, істеген істерінің баршасынан бір нәтиже шығарған қабілетті азамат, меценат Исламбек Салжанды ұсындым. Және осы ұсынысым Ұлттық спорт қауымдастығы тарапынан да, министр тарапынан да қолдауын тапты. Және келешекте осы басталған істерді жақсы заң түрде жалғастыратынына күмәнім жоқ. Сондықтан да, қадірлі достар, осы бір хабарламаны сіздерге айта кеткім келеді. Мен толық әрине қол үзбеймін. Жамбы ату федерациясы, дәстүрлі садақ ату федерациясы, екі федерацияны қосып, соның жетекшілігінде өзім қала беремін. Өйткені жалпы мынау бүкіл әлемдік этноспорт қауымдастығының мүшелігінде болған кезде осындай бір міндеттерді қосалқы түрде атқару негізі қажет болғандықтан да оның үстіне дәстүрлі садақ кейін кезде ғана басталды, әлі өзінің бір қажетті дәрежесіне жете қойған жоқ. Осындай хабарламамен сіздерді құлағдар еткім келеді, қадірлі ағайын. Ал енді Исламбек Салжанов бауырымызға сәттілік тілейміз.